Сіз көріп тұрған атызларда пақта бой көрсетіп, біртегі шырайлы көрініс берген. Лекін біз қазір пақта жетістіру ақында емес, оның арасына егілі тон күзгі бидай егісі бойынша сөз етеміз. Пақта қатар арасына ғалли еку технологиясы елімізде біраз уақытлардан берлі тәжірибелі ұсыл сыпатында қолданылып келінеді. Елік қала районының Гүлдірсін ауыл пұқаралары жиыны аймағындағы Гүлдірсін пәруазы фермер қожалығы атызлары. Бұл орында 2021 жылдың зұраты үшін ғауаша қатар арасына күзгі дәлі егілі егу бойынша көргізбелі семинар өткерілді. Тиісілі басшылар һәм ауыл қожалығы тарауған иелері һәм әлбетте фермерлерінің қатынасында өткерілген семинарда жерді егіске таярлау, тұқым сеу, суғару һәм азықландыру жұмысларының өз шеңберінде әмелге асырылуы айрықша әтібарда болды. Мағлұмат орында айтатұғын болсақ, биылғы жылы районда 2021 жылдың зұраты үшін 3800 гектар, сондан 2161 гектары пақта арасына һәм 1639 гектары ашық майдаларға егілу режелестірілген. Хәм бұл жұмыслар 25 сентябрге шекем жұмақлануы режелестірілген. Тикарынан ғалденің әсір хәм Краснодар сортлары егіліп атыр. Гүлдірсін пәруаз фермер қожалығында оза қатар арасыз ек күзге бұғдай етшіне башлады. Құда қақыласа өз уақытында бұғдай етшіне сұфәтті екеліміз, мұтақызитарымызан өз түшіншаларыны келіп, үргет айтып кетті. Мені өзім Гүлдірсін пәруаз фермер қожалығында 23 гектар Бұғдай екемен қоза қатар арасы жа. Өз вақытында сұфәтлі қылып, агротехники іштеріні ішлейміз. Өткен жылғы нәтижелерден келіп шығып, жол қойылған қате кемшіліктер де талқыланды. Тәжірибелі қанігелер өз сөзінде бидайдың тұқымының сапасы һәм жерлерді минерал төгулерменен азықландыру бойынша ұсыныслар берді. Жиналғалар жақсы ниетлерменен атызларға тұқым септі. Солай етіп, күзгі бидай егісі елік қаланың барлық орларында басланып кетті.